Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Маңғыстау арнасының эфирінде түскі тақырып, біз өз жұмысымызды бастаймыз. Біздің бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз қауіпті індеттегі сақтық шаралары. Және осы тақырып аясында сұхбаттасуға келген қонағымыз, таныс болыңыздар, Нұрсұлу Мұхамбетярова, Маңғыстау облысы денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы. Қош келдіңіз. Жалпы қазір білеміз дәрігерлердің тіпті демалуға уақыты жоқ, өзіне көңіл бөлетін уақыты жоқ, үлкен еңбек етіп жатыр, үлкен қызмет етіп жатыр. Сол осы аралықта бізге уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Алғысымыз шексіз. Енді бірден сұхбатымызды бастайық. Жалпы індет айтарлықтай өршіді. Үлкен бір қауіп төндірді, қиыншылыққа бізді салды. Осы дегенмен бұл індеттің шыңы ма, әлде бұдан да қауіпті болу қаупі бар ма? Жақсы, біріншіден қайырлы күн, құрметті маңғыстаулықтар. Рахмет сіздерге, бүгін бізге эфирлік уақыт беріп шақырғандарыңызға. Біз әрдайым дайынбыз ақпараттандыруға. Жалпы осы індетке келсек, бәріміз білеміз, біздің Қазақстанға осы жылдың наурыз айында бұл індеттің бастамасы басталғалы. Біздің Маңғыстау облысында ең бірінші тіркелген науқас 27 наурызда болатын. Ол науқаста транзиттік науқас болатын. Турциядан келе жатқан Орал азаматы. Содан кейін індет басталды, тіркелу басталды. Бәріміз білеміз төтенше жағдай болды. Төтенше жағдай кезінде карантин орнатылды режимдік. Карантиндік режимдің кезінде бұл індеттің белгісі жоқ, клиникалық белгісі жоқ індет аурулар тіркелді сол уақытта. Сол кезде мүмкін біз ойлаймыз, осы сол кезде біз көп нәрсені ұғып алмадық. Себебі клиникасы жоқ, белгісі жоқ, науқастар тіркеліп жатыр. Оларға ешқандай ем-дом жоқ, тек қана бақылау. Халықтың арасында ол сенімсіздік пайда болды. Бұл бар нәрсе ме, жоқ нәрсе ме деп. Неге бізді 14 күнге ауруханаларға қамап қойдыңдар деп жатыр. Дәрігерлердің үстеріне өте үлкен сөздер келді. Ауру көбейсе дәрігерлер жалақысы көп болады екен деді. Бір науқас жатсын, 10 науқас жатсын, жалақы бірдей дәрігерлердің. Сондықтан бұл осы кезде індетті өршітіп алдық. Сол кездегі індет сырттан келген індет Маңғыстауға. Бүгінгі таңдағы Маңғыстау ішіндегі әбден қалып тас қалған індет өзінің бетін көрсетіп жатыр. Бұл вирусты бұрыннан танымал вирус болғанымен, бұл вирус жалпы әлемде осындай өзінің белгісін көрсетіп жатқан алғаш рет. Ол тек қана Қазақстан, я тек қана Маңғыстау облысы емес, бұл індетке жалпы әлем дайын болған жоқ. Себебі бұның тез таралуы, бұл індеттің өзінің бір қасиеті тез таралады. Адамнан адамға таралады. Бұл өте ауыр вирус. Ол ұшып жүрген жоқ. Мысалы, желмен ұшып кететіндей, или бір қандай да бір ерітінділермен жоқ қылатындар. Бұл вирустың өзінің қасиеті ауырлығынан бұл бір дененің үстінде жататын нәрсе. Ол ағаштың үстінде бір 7-8 күн жата алады. Темір нәрсектің үстінде ол 10 күнге дейін жата алады. Себебі өзінің сондай қасиеті бар. Бұл вирустың және тағы бір қасиетін айта кетейін, ол барлық адамның ағзасында болғанымен, ол қандай ағзаның ішіне тез таралады. Созылмалы ауруы бар. Қорғаныш күші немесе иммунитеті өте төмен науқастарда. Жасы 60-тан жоғары жаста үлкен кісілерде. Себебі сол деңгейдегі азаматтардың жаңағындай созылмалы аурулар бар ғой. Сол жасқа келгенде сондай аурулар болады. Өте көп сұрақ айтады, неге балдармен жасөспірімдер ауырмайды деп. Себебі баламен жасөспірімдер, мен әлі де тоқтала кетсем, неге оларды? Себебі жас баламен жасөспірімдердің қозғалысы көптігі. Біріншіден, олардың жаңағындай қосалқы ауруларының жоқтығынан да болады. Ол өте бір жанында жақсы, бір жаны біз оған да кішкене тәуекел деп отырмыз. Бүгінгі таңға мен аз ғана тоқтала кетейін, біздің әлі де тұрғындардың арасында сенімсіздік бар, бізге статистикалық деректерді дұрыс жеткізілмейді деп жатыр. Мінекей жаңа айттым, 27 наурызда бірінші алғашқы науқастар келсе, бүгінгі таңда күні кеше, мінекей 16 шілде күні біздің облыста ресми түрде 2100-ден астам науқас тіркелді. Жаңа немесе коронавирустық оң нәтижелімен, COVID-19 дейміз тіркелді. Соның ішінде, мысалы, сәуір айында тіркелген науқастардың 70-80% клиникалық белгісі жоқ болса, бүгінгі таңда өкінішке орай 45-50% құрап отыр. Не десек, себебі клиникалық белгілер сол неке қалған 50-60% өршітіп тұрған жаңа біздің ауруға келіп тұрған сол себептен. Себебі бұл вирус мекендеп
барлық ағзаларда мекендеп, өзінің белгісін көрсетіп жатыр. Бүгінгі таңда ауруханаларда бізде 146 науқас емделуде. Емделуде ішінде қатаңдарда бар, орташа есептінде бар. Жеңіл түрдегі оң нәтижелі COVID-19-дың жеңіл түрлері бүгінгі таңда амбулаторлық деңгейде немесе үй жағдайында қалдырылып жатыр. Себебі, егер үйдің жағдайы жақсы болса, үйде жаңағыдай қауіпті топтағы науқастар жан-жағында болмаса, үй жағдайында тек қана бақылауды талап ететін топ бол деген. Сондықтан бүгін, бірақ осы наурыз айынан бері бүгінгі таңда 900-ден астам науқас үйге шығарылды, сауықтырылып шығарды. Өкінішке орай енді індет болғандықтан, ауру болғандықтан, тіркелу болғандықтан өлім тіркеледі. Бүгінгі таңда абсолюттық санға келсек, 30-дай адам бізде өлім тіркелді. 30 адамның ішінде 85%-ы 65-тен жоғары науқастар. Арасында жастар бар, жасырмаймыз, жастар бар. Ол жастардың да өте көп қосалқы ауруларының көптігінен ауру өзінің өршітіп, өзінің асқындырып алуының салдарынан. Бұл енді статистикалық мәліметке сүйенсек. Түсінікті. Енді құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Байланыс нөміріміз 30-30-08 және төменде көрсетілген WhatsApp желісіне өздеріңіздің хаттарыңызды жолдай аласыздар. Осы індетке байланысты алдын алу шаралары қандай болады, емделу шаралары қандай болады, сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Сіздер үшін қызмет етіп отырған мен Тілек Қалқайзолин және әріптесім суды аудармашы Вера Чуакбаева. Ал біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Нұрсұлу Аманбекқызы, жалпы осы орайда көптеген мамандар тамақтануды реттеу керек деп жатады. COVID-19-ды жалпы азық түлік арқылы жұқтырып алу қаупі бар ма? Қандай азық түліктерді біз қазір көбірек пайдалануымыз керек? Жалпы COVID-19 болсын, кезірген басқа да жұқпалы инфекциялық аурулар болсын, ол жаңа тағы айта кетем, иммунитеті төмен, қорғаныш күші төмен азаматтарда болады да. Иммунитет төмен деген нәрсе не ол? Ол күнделікті өзінің режимін сақтамаған, дұрыс тамақтанбау, артық салмақ. Иммунитет төмен міндетті түрде болады. Артық салмақтың өзі ол ненің нәтижесі? Дұрыс тамақтанбаудың нәтижесі. Сондықтан бүгінгі сіздің эфирді пайдалана отырып, мен айтқым келеді азаматтарға. Егер даже COVID-19 тіркелген оң нәтиже берсе, ешқандай дүрбелеңге салудың қажеті жоқ. Уайымға түсудің тіпті қажеті жоқ. Біріншіден, клиникалық белгісі болмаған науқас үйде қалады. Не жасау керек ол кісі? Біріншіден, күнделік жүргізеді. Менің бүгінгі қызуым қанша? Мен бүгін тәбетім қандай болды? Мен бүгін ұйқым қалай болды? Менде бүгін жөтел болды мекен? Егер мұрнымыз іс білмейді, аузымыз дәм білмейді десе, ол да қорқынышты емес. Бұл жағдай өзі бара-бара бір айға дейін кетеді бұл жағдай. Мұрнымыз іс білмейді деп үлкен дүрбелеңге салып жатыр ғой, немесе паника дейміз. Ол біріншіден. Екіншіден сол науқастар міндетті түрде үйде сусын, сұйықтықты көп ішу керек. Сұйықтыққа шай жатпайды, сұйықтыққа су жатады. Дәмі жоқ, түсі жоқ сұйықтықты сұйықтық деп айталамыз. Жылы су болсын да ол ішінде. Міндетті түрде жаңа сіздің айтып отырған мен түсініп отырым, неге екен? Себебі халықтың барлығы жаңағы осы індет басталғалы имбирге жүгірді, оның бағасы көтеріліп кетті. Имбирді коронавирус болмаса да пайдалануымыз керек қой. Себебі оның өте көп пайдалы қасиеттері бар ағзаға. Жаңағы шай суымызға имбир салайық, лимон жеткілікті, бағасы тиімді қазір. Мята шөп бар, бар ғой, бар. Соның барлығын салып, бір күнде үлкен ересек адам 2,5-3 литр сусын сұйықтық ішсе, неге ол керек? Жарайды, бұрын ішпеген адам болса, қазір ішу керек. Себебі, коронавирустың өзі адамға ауызы мұрын арқылы баратын. Сол ауызы мұрын арқылы барып, өкпеге барып тоқтамау үшін ана ішіп, шек арқылы, дәрет арқылы, тер арқылы ол тез шығаруымыз керек. Себе ол интоксикация бойда қалып қалмау керек. Өз-өзіне олай үлгермей қалу керек. Ол, мысалы, вирус ағзаға кірген екен. Ағза әлсіз, жаңағындай ауруы бар. Ай, маған мекендейтін жерім жақсы екен дейді, ол сол жерде мекендеп қалады. Сондықтан тездетіп шығарып, ішекке басқа органдарға бүгінгі таңда әлде оның дәлелі жоқ. Оның ең жақсы көретін жері өкпе. Сондықтан сусынды көп міндетті түрде ішу керек. Екінші бір айта кететін нәрсе, көп қозғалу керек, жатпауымыз керек. Күн жақсы, теңіздің жағасы жақсы, көшелеріміз жақсы қазір. Міндетті түрде таңертең, кешке көп қозғалу керек. Ол біріншіден үлкен кісілерге айтатын бір ең жақсы кеңес. Телевизорға көріп диванда отырғаннан пайда болмайды. Көп қозғалса,
көп қозғалса, тез сауық кетуге де жақсы. Және сол үндетпен ауырмауға да үлкен абзалын тегіздіреді. И және айта кететін ол біріншіден демалыс жаттығулар. Тек жүрмей демалыс жаттығулар. Оның біздің әріптесіміз кеше күні сіздермен хабарласқан болатын реабилитациялық орталықтарда, оңалту орталықтарын көрсетіп жатыр. Әлеуметтік желіге біз қойып жатырмыз. Барлық Қазақстан телеарнасында, КТК телеарнасында оның бар ол жаттығулар. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Тек өкпен демалып тұруға әсер етуі керек. Тағы да бір айта кететін жағдай, егер жаңағындай клиникалық белгілі болып қалып, я бір сондай бір жөтел пайда болды деген болған жағдай, егер ол бұрын шалқасымен жатқан азаматтарға айтқым келеді, міндетті түрде екпетімен жатуымыз керек. Екпетіге жатқызып, кеуде жағымызға жастық қойып, кішкене өкпемізді төмен қарай. Ол неге қандай әсерін тигізеді? Ол өкпеге жаңа қақырықтың жиналмауына әсер етеді. Біріншіден. Сосын үйде бала бар, келін бар, жолдастары бар, арқаларына міндетті түрде жаңа вибромассаж сатып алатын ештеңесі жоқ. Қолымен тек қана кәдімгі жаттығу массаж өкпесіне жасаса абзал болар. Иә, енді жаңа өзіңіз айта кеттіңіз ғой, мына тыныс алуды реттеу керек, кішкене жүру керек, қимыл қозғалыс қан айналым дедіңіз. Сонымен қатар сұйықтық көп ішу керек, терімен шығару керек. Терімен шығару керек, дәретпен шығару керек. Осы орайда мен күні кеше бір азаматтан естіген болатын, жалпы терімен шығару мақсатында үй жағдайында тұзды суға түстім дейді. Денемнің барлығын тұзға салып тастап, бір 15-20 минуттан кейін терім бұрқ ете қалды, содан кейін көрпенің астына тығылдым да қалдым. Осы ем дұрыс па? Жалпы үй жағдайында емделу өз бетімен. Егер ол азамат бұрыннан бері сол тұзды суды пайдаланып жүрген болса, бұрыннан бері ағзасы соған дайын болса екен, жарайды, ол енді бұрынғы әдетін бұзбай ақ қойсын, жарайды. Бірақ қатты терлегенде жай көрпенің астына жатып алып терлеу, өкпе демалуымыз керек. Біріншіден үй жағдайында мына біздің желдеткіштеріміз, кондиционерлерді мүлдем сөндіреміз. Мүлдем сөндіру керек. Бұның бізге бүгінгі таңда пайдасы жоқ. Себебі мен оған әлі де тоқтала кетем, бұл тарихта болған нәрсе. Бұл деген осыдан 20-шы ғасырдың басында легионерлер ауруы деп шыққан болатын. Сол уақытта ол Америка Құрама Штаттарында болды. Осы барлық оның өте осындай індет болды. Жаппай жаздың мезгілінде осындай болмайтын бір тыныс ауру орган аурулар пайда болды. Сонда ең басты несі желдеткіш кондиционерлер екен. Себебі сол жерде барлық жиналатын нәрсе. Желдеткіш кондиционер жаққан жағдайда да терезені ашып қойған жақсы болар еді. Біріншіден. Екіншіден мен айтқым келеді, өте көп деген ақпарат тарады, терезелеріңізді ашпаңдар, сыртқа деген улап жатыр екен деп. Ол мүлдем дұрыс емес ақпарат, ол сауатсыз ақпарат деп есептеймін. Мен маман ретінде айтамын, біріншіден терезені ашқан жақсы. Кондиционер қатты ыстық, түсінеміз де. Үйді ылғалды тазалау. Үш мезгіл ылғалды тазаласаңыз, үйіңіз ыссы болмайды. Үйіңіздің ауасы тазарады. Ылғалды тазалау дегенде міндетті түрде терезелерін барлық жоғары нәрсе тұрған нәрсенің бәрін тек сүртіп тұру керек. Себебі вирустың тоқталмауына әсер ету үшін. Ол бір. Сондықтан сондай жаңағындай нелер пайдаланса, мен ойлаймын, или тез жазылып кетеді олар. Сосын или жаңағындай ауру болмайды. Ең маңыздысы уайымға түспей, дүрбелеңге түсірмеу болды. Енді осы орайда WhatsApp желісіне келіп түскен хаттар бар. Оқи кетейін. Вирусты жұқтырған, не жұқтырмағаны белгісіз болған жағдайда өзін қалай қорғау керек дейді. Ең бірінші қорғайтын нәрсе осы жалпы осы пандемия басталғалы айтып келе жатырмыз. Бетперде. Бетперде міндетті, бұның мақсаты қандай бетперденің? Егер дені сау адам бетпердемен жүрсе, ол білмейді ғой, дүкенде басқа адаммен қарым қатынас қой, ол кісінің ауру емес екен. Ол өзін 50%-ға қорғайды. Егер ана науқас бетпердесіз болса, егер екі азамат екеуі де бетпердемен тұрса, 95-100%-ға өзін қорғайды. Ал егер ауру науқас бетпердемен жүріп, мен саумын, маған бетперден қажеті жоқ деп бұлай жай жүрсем, мен өзімді 75%-ға дейін өз-өзімді жұқтыруға жол бар. Сондықтан бетперденің пайдасы өте көп. Бірақ оның да кеуінің де тәсілі бар. Егер жаңағы бір реттік пайдаланатын бетперделер болса, жаңа біздің отырғанда, ол 2-3 сағатқа. Қажет арғарай оның қасиеті де болмайды, пайдасы да болмайды. Ол біз өз-өзімізді алдағанбыз. Дүкенге кетіп бара жатырып, қалтамыздан алып алып, сала қоямыз. Біреу үшін киеміз. Ана дүкенге кіргізсінші дейміз. Бірақ біз өз-өзімізді ойлаған жоқпыз бұл жерде. Егер көп пайдаланатын бетперделер бар, қолдан тігіп жатыр қазір өте көп. Ол бір күнде 2-3 жарайды. Оны жуып, міндетті түрде қара сабынмен жуып, үтіктеп қайтадан киюге. Ол әрі тиімді, қаржылай да тиімді, пайдасы да тиімді болады.
сондықтан бетпердені кигеннен кейін оның ұстау отырудың да қажеті жоқ. Себебі ол өзінің қасиетін жоғалтады. Бетперден кигенде аузы, мұрны түгел кию керек. Ол бір. Екіншіден дүкенге барамыз, я сыртқа шығамыз, міндетті түрде бір реттік пайдаланатын қолғаптар. Себебі қолмен жуады. Ол бір. Үшінші айтатын кеңес, үйге кіріп шыққан сайын, үйде жүрген сайын қара сабынмен қолды жуа беру керек. Жуған сайын себебі біз қолмен барлық денемізді ұстаймыз. Сондықтан қол жууды ұмытпауымыз керек. Жеке гигиена оның ешқандай. Жеке гигиена ол тіпті коронавирусқа да емес. Сосын тағы айта кеткім келеді, осы мүмкін осы нелерді пайдалана отырып, қазір неке шілде бізде өте көп ішек ауруы болады деді. Ішек ауруы азайды ғой. Себебі біздің азаматтар жаңа жеке гигиенаны сақтап отыр. Біз коронавирустан қорғап отырық, әр ішек ауруымыз азайып қалды. Ол бір да. И тағы бір ең маңыздысы әлеуметтік ара қашықты сақтау. Қай жерде жүрсек те ара қашықты сақтауымыз керек. Әрбір азамат өзінің әлеуметтік жауапкершілігін арттыру керек. Мен неге өзім былай жүрім деп та, егер ол өзінен бастаса, басқа бір жан-жағымызға қараймыз ғой. Көршімізге қараймыз, сырттағыларға қараймыз да. Неге мынау ондай жүр ғой, значит, бәрімізге болады ғой деген ой бар бізде. Сондықтан әлеуметтік жауапкершілік ол ең маңыздысы. Рахмет, енді жалпы тақырып өте өзекті. Көрермендерден келіп жатқан хаттардың шеті жоқ. Біздің басты міндетіміз сол көрермендердің сұрақтарына жауап беру ғой. Тағы да оқи кетейін. Қайырлы күн, сұрағым бүгін ғана таң атысы WhatsApp желісінде учаскелік терапевттен басқа облыстан кішкентай балалардан пневмония тіркелгендігі туралы айтып ескеріп жатыр. 4-5 жастағы екі бала 60% зақымданған фактісімен қаншалықты рас? Жалпы облыста мұндай жағдай алда болуынан қауіптенуге бола ма дейді. Жаңа мен айттым да, мен тоқталам деген балдарға. Себебі өзім педиатр маманымын, мен балаға дегенде өте көп көңіл бөлемін. Біріншіден, мен жалпы осы облысқа тіркелген статистика мен жеке өзім отырмын. Мен қандай ересектер, қандай адам бала бар екен білемін. Бүгінгі таңда бізге 60-тан астам жуық балада COVID-19 тіркелді. 69-да оң нәтиже берді. Бірақ олар кімдер? Олар үйіндегі қарым-қатынаста, байланыста болған балалар. Ол балаларда ешқандай клиникалық белгі болған жоқ бүгін таңда. Ал пневмония деп отырмыз қода. Біз бүгін жалпы облыстық ауруханада бөлек 16 орынға осы пневмония мен осы пандемияға кезеңде тіркелген науқас балалар тіркелген болса, соларға орын дайындаған болатынбыз. Пневмония деген ауру ол бұрыннан да бар. Ол бактериалдық пневмония болады да, ол деген бронхо пневмониялар бар, кішкентай балдарда бронхит болып асқынып кететін пневмония бар, қызылша ауруы әлі бар. Қызылша ауруының ең бірінші несі асқыну, ол да пневмония, бірақ ол бактериалдық пневмония, ол бар. COVID-19-дың пневмониясымен тіркелген бүгінгі таңда бізде бала облыста жоқ. Именно осы пандемия, осы COVID-пен тіркелген. Осы пневмониядан өлім тіркелген факт тағы жоқ. Жалпы бактериалдық пневмония бар, олардың емі басқа. Олар емделіп шығып жатыр. Атап пневмония бар, олсыз болмайды ғой. Түсінікті, тағы да бір хат. Саламатсыз ба, вирусқа қарсы әртүрлі компаниялардың витаминдерін тұтынып жатырмыз. Тіптен соны ішпесек, ауырып қалатындай бүкіл ел болып, жаппай витаминдерге жүгінудеміз. Пайдасы бар ма, жоқ па, әйтеуір қолданамыз. Дәрігер ретінде ақыл кеңесіңіз дейді. Біріншіден, мен витамин деген нәрсені осы пандемия болмаса да, витамин туралы өте көп дегенмен айтқан болатынмын. Дәріханаларда не көп, витамин көп. Әрқайсы әртүрлі қорапта. Біреуі әдемі, біреуі бағасы да әртүрлі болады. Солай ғой. Бағасы көп болған сайын біз соны жақсы деп ойлаймыз, бірақ құрамы бірдей. Мен ол жалпы витамин туралы айтып кеткім келеді да. Екіншіден, жалпы осы неге пандемияға қарсы витаминнің қасиеті бар, иә, осы міндетті түрде осыны ішкенде жазыласың деген ондай дәлел жоқ. Себебі бұл вирусқа витаминнің ешқандай қасиеті жоқ. Витамин дәрумен деген ол жалпы адамның қорғаныш күшіне, иммунитетке әсер етеді. Синтетикалық витамин деген сөзіміз, ол дәріханадағы витаминдер, жаңағы шетелдіктер бар, әртүрлі компанияның ұсынатын. Бұл табыс көз, бұл бизнеске айналады. Қазір жаз мезгілі, бізде өзіміздің кәдімгі табиғи витаминдеріміз бар ғой. Соны күнделікті пайдалану қандай кедергі? Иә, бағасы жоғары, бірақ денсаулыққа ешкім ешқашан да үнемдемеуіміз керек. Табиғи, қазір қыстың мезгілі болса айтар едік, иә, сыртта мынау жоқ, мынау жоқ деп. Қазір барлық нәрсе бар. Шөптің не түрі бар, жеміс жидектің бәрі бар. Қол жетімді бар.
соны пайдаланған абзал. Себебі жаңа синтетикалық витаминдерін өзінің кері әсерін тигізеді. Олар бутикеге әсер етеді, олар бауырға әсер етеді. Шетелдік компаниялардың, жаңа сетевой маркетингтің жалпы дәрі-дәрмектерін мен өзім пайдаланбасам, балаларға болсын, басқа біреуге ұсына алмаймын. Мен өз туыстарыма да ұсынбаймын. Егер өзім пайдаланып соның пайдасын көрсем, мен айтам, иә, мен де дәлелді деп. Болмаса мен ешқашан оны ұсына алмаймын. Түсінікті. Енді біздің тұрақты көрерменіміз бар. Айбек Қалниязов есімді өзінің пікірін білдірген екен. Карантин кезінде індетке байланысты үйде отыру керек, сақтық шараларын сақтау керек, маска киіп жүру керек дейді, жиналған жерлерге бармау керек дейді. Рахмет, пікіріңіз орынды. Және тағы да бір сұрақ келіп түсті. Саламатсыздар ма? Осы қаншалықты рас екендігіне жауап берсеңіз. Бес симптомны ауырғандар міндетті түрде өкпені рентгенге түсіру керек деп жатыр. Себебін білдірмейді дейді. Жоқ, өте жақсы орынды сұрақ. Себебі мен айтайын, не себеп деген. Осындай білместіктен азаматтарымыздың барлығы рентген снимкіге барады, рентгенге барады. Рентген аппарат деген оның біріншіден уақытын жоғалтады. Қаржысын жоғалтады. Себебі көбі деген ана барып емханадан жолдама алғысы келмейді, мен төлей қояйыншы дейді. Ол бір жағынан қаржысын жоғалтады, уақытын жоғалтады. Екіншіден рентген, дәлелсіз түскен рентген ол ағзаға өзінің орнын қалдырады. Солай ғой. Ол бір қай уақытта біз рентгенге түсеміз? Айта кетейін, маман ретінде айтайын. Рентгенге түсеміз, егер COVID-19 болсын, болмасын да, егер қызу 3 күннен артса, оның үстіне жөтел қосылса, жөтелдің үстіне дем қыспа қосылған жағдайда пневмония ауру бар ма, жоқ па? Егер жаңа қызуладым, жаңа жөтеліп бастадым, мен барып рентген түсемейді, ол әлі ештеңеде көрсетпейді. Пневмонияның өзінің шығуына 7-8 күн керек. Сондықтан дәлелсіз, қажетсіз рентгенге түсудің тіпті қажет жоқ. Оның ар жағында компьютерлік томография. Біздің қазір барлығымыз жаппай компьютерлік томографияға түсіп жатыр. Солай ғой. Компьютерлік томография не көрсетеді? Ол тек өкпенің зақымдануын көрсетеді. Ол 30%, 70% деп қояды. Солай ғой. Ол жаңағы аурудың жіті уақыты өтеді, ол 7-8 күн бар өткенде, ол сен қалай түссеңде, ол сол картинаны көрсетіп тұрады. Компьютерлік томографияға біз қай уақытта барған дұрыс? Егер оны дәрігер жібереді, егер дәрігер күмән туындырады, осы да туберкулез бе екен? Солай, өкпеде барлық нәрсе бар. Туберкулезде өкпенің ауруы. Бұда қандай пневмония екен? Мүмкін бұл жерде қатерлі ісіктің бір ісігі бар ма екен? Бір күмән туғыздырып, сол ауруды жіктеу үшін сонда ғана компьютерлік томографияға түсіреді. Елі болмаса, қай уақытта жаңағындай COVID-19 анықталған, бірақ оның жаңағындай қатты белгісі болғанда, оны ауруханада жатқан науқастарды жібереді. Бүгінгі таңда компьютерлік томографияға науқастар да жіберіліп жатқан жоқ, себебі оның олсызда несі белгілер анық көрініп тұр. Және айта кететін, компьютерлік томографияға түскен азамат ол бір жылдық өзінің кері әсерін, сәулелік әсерін, облучениесін қабылдап алды. Сондықтан кім кепіл оған ертеңгі кезекте өмірлікке қажетті компьютерлік томография қажет болып қалуы мүмкін ғой. Сондықтан ол өз-өзін соған қауіпке төндіріп отыр. Сондықтан компьютерлік томография мен рентгенмен тек бара берудің қажеті жоқ. Маманмен келісіп, содан жолдамасымен барып түскен дұрыс болады. Жалпы өз бетімен ем қабылдамау керек, асығыс шешім қабылдамау керек. Ол артық жасайым деп өзіне кері әсерін тигізіп алуы мүмкін. Әрине. Енді осы орайда жалпы қазір халық шыны керек кімге сенерін, неге сенерін білмей жатыр. Осы індет басталған кезде, жаңа өзіңіз айта кеткенде, бәрі жаппай әлеуметтік желіден естіген ақпараттар ең іздеп кетті, ол шарықтап кетті бағасы. Қазір одан кейін көп деген заттар айтылды, соңғысы қойдың құйрық майы деді, шұбат деді, олар да таптырмай кетті, оның да бағасы шарықтап кетті. Жалпы осы айтылған тағамдар, жалпы осы індетпен күресуге қауқары бар ма? Мен ойлаймын, егер шұбатпен, құйрық маймен, имбирмен біз коронавирусты жеңетін болсақ, біздің Қазақстан әлемге танымал болар еді. Біріншіден, шұбатты біз коронавирус болмаса да ішіп жатырмыз. Оның пайдасын бәріміз білеміз. Шұбаттың қасиеті туберкулез ауруына шалдыққандардың өкпесінің демалысына емес, әсер күшейтуіне әсер етеді ол деген, демалысқа емес. Шұбатты ішетін адам да бар, іше алмайтын адам да бар. Біріншіден. Оны біз қолдан, біз өзіміз неке тұрғындар, халықпыз, қолдан бағасын көтеріп отырмыз. Нарық деген мүмкін болмай кетті бағасы деген. 1300 литр деп отыр, мысалында қазір. Оның пайда зиян. Оның барлығы WhatsApp желісінде, әлеуметтік желіде жүрген, ол
арандатушылық қабарламалар. Біріншіден, имбирде пайдасы бар ағзаға мен манада айтып кеттім, тағы айтам, ол иммундық күнделікті пайдаланып жүрген жағдайда иммунитетінді көтеруге пайдасы бар. Тікелей коронавируске пайдасы жоқ оның. Ол тіке, жалпы ағзаға бар пайдасы. Бірақ оны да қан қысымы жоғары адамдар іше алмайды. Се ол көтер жібереді. Оның да білу керек қандай жағдай бар екен. Әлеуметтік желіден ашсын, нені оқысын, қасиеті қандай бұның деп. Қазір барлығымыздың көзіміз ашық, қол жетімді интернет бар. Мысалында құйрық май. Құйрық майда қалай жет, егер қан қысымы жоғары, қант диабетімен ауыратын адамдар, да? Қалай жет оны? Холестерин жоғары адамдар. Ондай ше алмай. Бұрыннан бері күнделікті біраз ғантай жеп, білем бар ер адамдар жақсы көреді, да? Суықта алады дейді ол бұрыннан бері келе жатқан не ғой. Бұрыннан бері ағзаңыз соған дайын болған жағдайда. Асқазаныңыз ауырмаса, өтқалтаңыз жақсы таза болса, бауырыңыз таза болса, күнделікті жеуге оның ешқандай мен ер адамдарға бір ұсынар едім құйрық майды қандасында жеп тұруға. Бірақ тікелей коронавируске пайдасы бар дегенге мен келісе алмаймын. Жалпы пайдасы бар екен деп үзілді кесілді бәрін сатып алып әрине біз қолдан жасап жатырмыз. Жаңа айттым, дүрбелеңге салдық біз. Біз соған салып кеттік. Біреудің пайдасы болды. Осыны айта кетейінші, құйрық майға көп жүгініп кеттік біз. Солай ғой. Мына біздің орталық базарымыз бар. Сол жерде ет сатады, сол жерден алады бәрді. Сол жерден тіркелді бізде. COVID-19 бен науқастар тіркеліп, өлімге барған болды. Немесе сол жерде вот неке халықтың шоғырланған жері. Бір-бірімізді түсінбедік, бір-бірімізге жүгірдік. Сұрамасқа жоқ, сол құйрық майы бұрыннан бері ешкім алмай тұрған майы. Біз оны айтып отырмыз ғой, біз Қазақстан әлемге не болатын едік, атағымыз шығар еді. Біз сондықтан бұндай тексерілмеген, білмеген нәрсені жасамаған дұрыс. Біз артық жасамайықшы. Өз-өзімізге біз кері әсерін тегізіп жатырмыз, білместіктен. Түсінікті. Енді тағы да бір көрерменнен мынандай сұрақ келіп түсті. Ішек ауруы туралы айтып кеттіңіз. Қарбыз қауын пісіп жатыр, сұйықты көп қолдану керек. Қарбызды әсіресе көп жеп жатырмыз. Десе де жеміс-жидек таңдауда нелерге мән бергеніміз жөн дейді. Жеміс-жидектің міндетті түрде, бұл жерде айтам, сыртта сатылған жеміс-жидекті алмасын деп айтам мен біріншіден. Себебі сыртта сатылған қай жерде сатады? Жол. Автокөлік жолын бойында сатады ғой. Автокөліктер былай жүрген сайын не зат бөліп жатыр? Кері әсерлі жаңағы пайдасыз зиянды нәрселер бөледі. Олардың барлығы баратта жеміс-жидектің бойында тұрады. Ол бірінші. Дүкеннен алу керек біріншіден. Келген бойдан міндетті түрде оны дұрыстап жуып жеуіміз керек. Міндетті ішек ауруы болмау үшін. Ішек ауруың болса, ағзаң әлсірейді. Әлсіреген ағзаны коронавирус ол жүр қарамызда. Ол баратта тек мекендей қояды сондай жерлерде. Сондықтан жеміс жалпы қауын қарбыздың әлі бүгінгі таңда өзінің маусымы жақсы неке осы піседі осы жетіндей маусымға келген жоқ біз әлі. Біздер оны тамыз айында, оны біз жақсы білеміз. Бізге қазір келіп жатқан, оңтүстіктен келіп жатырған. Бәріміз білеміз қауын қарбыздың тез пісуіне қандай әсерлер пайдаланатын, нитраты бар, оны тексеріп жатқан жалпы мекеме оны барып тексерсе, әрине оны тексеріп береді ғой. Жалпы тексеру қазір мораторий білесіңдер шағын бизнестерге. Сондықтан тап соны қап қазір қажет емес болса, тамызда жақсылап өзіміздің Ералының қарбызы, Форттың қарбыздары бар. Піскенде сол уақытта жеген жақсы болар еді деп ойлаймын. Қазір соған тіреліп тұрған еш нәрсе де жоқ. Салқын су ішекші. Иә, жамылмаса да жеміс-жидектен компот жасау ішуге болады. Көп қой әдіс деген, иә. Тағы да бір сұрақ, саламатсыздар ма? Соңғы кезде альхинди шөбін темекі сияқты түтінін ішке тарту арқылы демалу, тыныс алу жолдарын тазалау тұтынып бастадық. Адраспан сияқты емес, ішке тыныс алу жолдарын ашылады дейді. Зияны, пайдасы дұрыс па, бұрыс па? Бұл ақпаратты мен естідім. Иә, бар екенді. Бұл нәрсені мен көрген жоқпын көзімен, бірақ естігенде қайда бар соны көрейінші дедім мен, бірақ ол жоқ деді. Мен білесіз, бізде құрттай бір нәрсе айтылса, жаппай соны алады. Өкпеге, жаңағы демікпе болғанда өкпеге жаңағы ылғалды ауа оттегі керек. Ол тек қана стационарлық деңгейде көрсетіледі. Оттегі концентраторлар дейді, немесе қазір жаппай, мен қазір егер уақыт болса, мен айта кетем оныңды да. Ол тек қана стационарлық деңгейдегі науқастарға керек. Үйдегі науқастарға бұның мүлдем қажеті жоқ. Себебі, қазір бар жастардың арасында кальян шегіп жатыр, пайдасы деп. Кальянның
коронавирус болмаса да зияның өте көп екен біз бәрі білет. Бұл ана трубкасының өзінің бойында бірнеше бактериялар мекендеген жағдай бол деген. Оның барлығы өкпеге барады бол деген. Туберкулез ауруына шалдығып жатқан. Бұрыннан да пневмонияға шалдығып жатқандарын бәрі скальяның арқасында. Бір уақытта да оған бір тыйым салынған болатын. Бірақ енді қазір бар растардың арасында. Күні кеше осы біздің Ақтау қаласында бірнеше осындай орындарды жапқан. Себебі жасырында түрде жасап бір өз-өзімізді алдап жатырмыз, бірақ біз ауруды жеңіп жатқан жоқпыз, біз кедергісін жасап жатырмыз. Жарайды, көмектеспесе де тұрғындарға айтқым келеді, көмектеспесеңіздер кедергісін жасамауыңызды сұраймын. Өте көп бізде рахмет айтқым келеді, мен осы эфирді пайдалана отырып, тұрғындар көмегі көп, қол ұшын беріп жатыр, қаржылай көмектесіп жатыр. Біздің дәрігерлерге марапат жасалып жатыр да, оған сөзім жоқ. Бірақ жаңағындай жасырында түрде жиналып алып, той жасап, я болмаса жаңағындай кальян ашып, кафелерде отыр, жасырында түрде тойлар жасап жатқан десіп отыр. Өз-өзімізді алдап жатырық та, ауруды ары қарай өршітуіне біз жол беріп жатырмыз. Біз бұлай жүре берсек, біз бұны еш уақытта да жеңе алмаймыз. Біз азғантай халықпыз, біз жеңетін уақытымыз болды оны. Бірақ бір-бірімізді тыңдап білсек, бір-біріміздің қойылған талаптарды орындап білсек, мен ойлаймын, біздің қазақ халқы неден өткен жоқ. Біз көп нәрседен жеңе аламыз. Сондықтан жақсы болар еді, егер жаңағындай білмейтін нәрсені пайдаланбаса. Енді жалпы маман ретінде кеңесіңіз осы альхинди шөбінің жалпы ауырбатқан адамға емес, алдын алу мақсатында пайдалануға бола ма? Жоқ, айта алмай. Себе мен айттым жаңа, өзім көрмеген нәрсені, жасалмаған нәрсенді, білмеген нәрсенді мен болат деп айтпаймын. Өзімнің басына өткергеннен кейін дейсіз. Сондықтан әр адам өзіне жауап беру керек, жаңа пайдаланып тұрған адам. Жасасын, көрсін, сосын барып айтсын, я пайдасы бар, я жоқ екен. Енді келесі сұрақ, жалпы COVID-19-ды жұқтыру мен клиникалық белгілердің пайда болуы арасында қанша уақыт бар? Осы туралысында басында айттық қой, жалғастыра кетейік. Жалпы бұл вирустың өзінің бір мерзімі бар, 14 күнге дейін дейді. Неге 14 күн деп қаламыз? 14 күннің ішінде вирус өз-өзін көрсете біледі. Жаңағыдай мықты организмнің бойына түскен болса, спортшылар, 2000-ның ішінде мен спортшы тіркелгенін көрдім, бірақ клиника белгісі жоқ. Әскерлердің арасында клиника белгісі жоқ, себебі организм мықты, қозғалысы көпті. 14 күннің ішінде әлсіз организмде жасы келген үлкен кісілеріме тағы тоқталып атырында, жаңында созылмалы ауру бар ағзада, ол 3-ші, 5-ші, 7-ші күні белгісін белгілеп бастайды. Аузымыз, мұрнымыз сез іс білмей бастайды, жөтел қосылады, қызу қосылады, әлсіздік пайда болады. Ол біріншіден әлсіздік болады. Оның үстіне даже жаңағы клиника жаңа бірінші белгілері болып атқанда да жаңағындай қатты дүрбелең бар, уайым бар, әртүрлі кері келіп тұрған ақпарат бар, жедел жәрдем шақырса мен аурухана алып кетеді деген қорқыныш бар. Мен мемлекеттік ауруханаға барса, мені жатып қалса, мен өліп қалам деген қорқыныш бар. Қайда барады біздің науқастар? Бүгінгі таңда облыс бойынша айтам мен. Біздің жеке меншік кабинеттерге барады. Клиникада емес, кабинетке барады. Кабинет деген бір кішкентай кабинет, бір дәрігері отырған кабинет бар. Мен осы эфирді пайдаланып тіке айта аламын. Біздің 17-ші шағын ауданда Грин парктың астында кабинет бар. Қандай дәрігері отырған мен білмеймін. Бірақ күнде таңертең жүргенде сол жерде кезек тұрады. Адамдар бір-бірін қашықтықта, таңертең алтыдан кезек сақтайды екен. Мен ойлайтын едім, бір мекеме ғой деп. Сосын сұрадым, мынау қандай екен? Бұл дәрігерге тұрған кезек екен. Сол керек емес жаңағы ем-дом жасалады. Ем-домды олар қабылдайды үйде, асқынып ауруханаға провизорға келеді. Провизорға келіп, бір күн, екі күн көз жұмып кетіп жатқан азаматтар өте көп. Мен өткенде осы жерде бағдарлама болған айта кеткен, үйден ешқандай артық ем алудың қажеті жоқ, ол бір. Екіншіден жаңағы жеке кабинеттердің, кез келген жеке меншік кабинетке барған жағдайда құрметті маңғыстаулықтар, құрметті ағайындар, дәрігердің жазып берген нәрсесін міндетті түрде қағаз түріне жаздырып, қолын қойдырып дәрігердің, мөрін басқан дәрігерді біз сыйлаймыз. Себебі ол өзінің жасаған ем-домына жауап береді деген сөз. Жаңағы мен айтып кеткен кабинетте ешқандай ондай қағаз жоқ. Ешқандай біз дәрігердің аты жөнде білмейміз екен. Басында 5000-ға баратын едік, қазір 10 000 дейді.
қабылдау. Көрдіңіз ба, қандай мына жақта адамның зардабын шегіп жатса, мына жақта әркім өзінің күнін көріп жатыр деген сөз де. Енді бұған бүгінгі таңда мүмкін тыйым салған болар, оның құзырлы органдар бар. Екіншіден, жеке меншік емшара кабинеттері көбейіп кетті қалада. Емшара. Мен өзім куә болдым. Иә, біз бір рейд жасаған болатынбыз. Куә болғанда ана ширма қойған ажанда қадымғы физиологиялық ертінді, физраствор дейміз. Біз жақсы көреміз ғой, глюкоза құйғанды, физраствор құйғанды да, су сұйықтықты организмге жа көп нутрибен жа тамырға тамшы ретінде құйылады, 400 граммнан, 600 граммнан. Иә, ол баратта өкпеге қандай әсерін тигізеді? Өкпенің ісуіне келеді. Сондықтан жалпы коронавирустың пневмонияның протоколын емінде ешқандай тамыр іші, тамшы сұйықтық жоқ. Ол тыйым салынған нәрсе, мүлдем болмайтын нәрсе ол деген. Сондықтан құрметті көрермендер, мен айтқым келеді жаңағы міндетті түрде маманмен хабарласып, жаңағындай тамыр іші құйылатын физиологиялық раствор глюкозадан бас тартуымыз керек. Міндетті түрде. Екіншіден антибиотиктер. Өз бастақ антибиотикті пайдалануды қойымыз керек. Біз біріншіден антибиотикті жарайды, дәріхананың жұмысы жүріп жатқан шығар. Антибиотикті пайдаланғанда біз бара-бара 5-10 жылдан кейін біздің ағзамыз антибиотик қабылдай алмай қалады. Себебі деген біздің ағза оған қорға күш көрсете алмай қалады. Үйреншік пайда болады, тәуелдік боламыз біз соған. Сондықтан жас өсіп келе жатқандар, үлкен кісілерге айтатын, өз бастақ біліп, бір емес екі антибиотиктен пайдаланып жатыр. Қымбат болған сайын жақсы көреді, соны алады. Сондықтан антибиотик тек қана маманның ұсынысымен және үй жағдайында болғанда да жаңағындай созылып қауіпті топтағы науқастарға беруіміз керек. Асқындырып алмау үшін. Онда да тек қана бір ғана антибиотик, мен айта кетем, протоколда бізге енгізілген азитромицин деген бар. 500 миллиграмм күніне бір кезек таблетка ретінде ішуге. Онда да тек қана дәрігердің ұсынысымен. Түсінікті. Енді хабарымыздың аяқталуына да санаулы уақыттар қалды. Дегенмен бір көрерменнің сұрағына жауап бере кетейік. Себебі бүгін WhatsApp желісінде көрермендер өте белсенді. Қайырлы күн, аяғым ауыр, дәм иіс сезбеймін. Жөтел симптомдары бар, бірақ қызуым жоқ. Участковый врач парацетамол аспирин ғана берді, үйден емделуді тапсырды. Арнайы барып қаралғым келген, бірақ оған себеп жоқ дейді. Дәм иіс сезбеу ковидтің белгілеріне жатпай ма, қорқынышым бар дейді. Жалпы балалар мен жүкті әйелдерге өте біз бөлек топқа жатамыз. Себеп жүкті әйел ол өзіне де жауапты, ішінде бала бізге міндетті түрде жүкті әйелдің ешқандай асқынуына жеткіздірмеу жолы бізде. Бірінші мақсатымыз сол. Біріншіден көрерменнің жаңа сыңымыз болатын болар, енді жүктіліктің кезеңін білуім керек. Егер сіз болса жаңағы сұрақтарыңызды маған жіберсеңіздер, мен жауап беруге тырысамын, бірақ әрине жұмыстан кейін беремін, қолым босайды. Екіншіден ауыз мұрын сез иіс білмей, ол қорықпауымыз керек оған. Ол жаймен кетеді. Жаңа тағы айта кетем, ауызымызды тұзды суымен шайып тұрамыз күніне 3-4 мезгіл, мұрнымыздың ішін шаямыз міндетті түрде. 5 айлық бала дейді. 5 айлық та сұрақ, жақсы. Міндетті түрде ауызымызды шайып тұрамыз, мұрнымызды шайып тұрамыз, жүкті болмағанда барлығына да айтатын сол, қызуын өлшеп тұрсын, жөтел бар жоғын, қорықпасын, ешқандайдан ойын болмасын депті. Егер жөтел қосылса, қызу қосылса, міндетті түрде өзінің телім акушер гинекологіне хабарласу керек. Міндетті түрде. Себебі қауіп бар балаға өзіне. Ол жүкті әйелдерге сондай бір аса өзіміздің қарайтын алгоритміміз бар міндетті түрде. Бірақ жаңында егер қызу жоқ, жөтелі болмаған жағдайда ешнәрседен қорқудың қажеті жоқ. Дұрыс тамақтану, дұрыс күнделікті өзінің режимін сақтау, уақытылы ұйықтау. Ұйқы деген ең маңызды. 8-7 сағат дұрыс ұйықтауымыз керек. Түнімен соткіде отырмай ұйықтасақ, ұйқымыз дұрыс болса, біздің иммунитетіміз өте жақсы болады. Рахмет. Енді соңғы сауал, қысқа нұсқа жауап бере кетсеңіз, мынау енді қазір естіп жатырмыз, көріп жатырмыз, жан жақтан көптеген көмектер келіп жатыр, дәрігерлер келіп жатыр. Сол туралы айтып, хабарымыз түйіндеп, өзіңіздің қысқаша айта кетейін, онда бізде өте көптеген гуманитарлық көмектер. Біздің өзіміздің жергілікті ірі компанияларымыз, мұнайлы компанияларымыз бар. Кәсіпкерлер
өте көп бұл кәсіпкерлеріміз жергілікті бәріне танымал, енді бөліп отырып айтпай қойын ол жерде дегенде, жалпы тұрғындар қоғам белсенділерден біздерге күнделікті дәрігерлерге өздерінің ілтипатын білдіріп жатыр. Жас еріктілер кислород жаңағы оттегі баллондарын әкеліп көрсетіп беріп жатыр, көмектесіп ішіне кіргізіп жатыр даже. Ол да бар. Екінші ең ірі жаңағы елдің алдында көріп отырған кешегі үлкен көрсетілді, білесіз, ол жаңағы Араб Эмиратынан біздерге үлкен екі жүк келді, Катардан келді. Оның ішінде бетперде, қолғаптар бір рет қалып қалды. Ең негізі жасанды ИВЛ аппараттары. Өкпе жасанды аппараттары, оттегі концентраторлар. Ылғалды концентраторлар келді. Концентратор деген нәрсе өзі бір портативтік үлкен бір құрал. Кішкентай әр азаматқа біріне, бір науқасқа біреу болса тіпті жақсы болар еді. Бүгінгі таңда бізде мыңнан асам пневмония ауруымен жатқандар бар да. Соның ішінде ауыр жағдайда 500 деп айтайық, орта 50% да. Облыста бүгінгі таңда 390-дай концентратор бар. Жаңа барлық келгенде сонда әлде жетіспеушілік бар. Бірақ күнделікті маған хабар келіп жатыр, біздерге денсаулық сақтау басқармасында концентратор жеке кәсіпкерлер алып беріп жатқан, өздеріміз әкелеміз деп жатыр, науқастар өздерімен бірге алып келіп жатыр. Сосын ең және жақсы бір керек нәрсе пульс оксиметр дейді. Пульс оксиметр деген нәрсе ол кішкентай ғана құрал, науқастың бармағына салып қояды, ол нені көрсетеді? Бұл қанның құрамындағы оттегінің құрамын көрсетеді. 95-тен жоғары пайызы болса өкпе жақсы демалып жатыр деген сөз. Бұл судан біз диагностика жасаймыз. Бұның өкпенің жаңағы айтқан рентгенмен КТ-ның қажеті жоқ, егер жаңа пульс оксиметр болған жағдайда. Сондықтан бүгінгі таңда демеушілік көмек өте жақсы келіп жатыр, алғысымыз шексіз. Қала әкімі біздің жаңағы қарусыз майдан ғой бұл сөздің шыны. Көзге көрінбейтін жұмыс жасап жатқан дәрігерлеріміздің барлығын марапаттап көшеге іліп қойды. Оның ішінде дәрігер де бар, оның ішінде кіші орта буын қызметкерлері бар. 3-4 айдан бері үйлеріне бармаған. Сондықтан қал біліп жүрсін деп. Әрине кемшілік көп, шағым өте көп, оны біз қабылдаймыз, жұмыс жасауға тырысып жатырмыз. Бірақ дайындықты бәріміз бірігіп жұмыс жүргізсек, бір-бірімізді медицинаны жамандаған сайын ол жақсы болмайды. Сондықтан мен шақырам бірлесіп жұмыс жасауға. Егер көптеген сұрақтар болса, менің телефоным сізде бар, тілек қабыл. Сіз берсеңіз, мен жауап беруге дайынмын. Әлбетте. Енді осы орайда 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні хабарымызды қорытындылайық. Өзіңіздің айтар кеңесіңіз болсын, тілегіңіз болсын, сөз өзіңізде. Құрметті маңғыстаулықтар, ағайындар, бауырлар, біріншіден бұл індеттен қорқудың ешқандай қажеті жоқ. Біріншіден өзіміздің денсаулығымызға өзіміз жауап беріп, қойылған талаптарды орындау, бетперде кию, қол жуу, ара қашықты әлеуметтік жауапкершілікті арттыру. Біріншіден бір-бірімізге білмеген нәрсемізді маманнан сұрап білу. Артық ешқандай өз бастақ ем қабылдап, келген арандатушылық хабарламаларды оқып, соны өзіңіз организмге өзіңіз тәжірибе жасаудың қажеті жоқ. Түсінікті. Құрметті Нұрсұлу Аманбекқызы, уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге көп-көп рахмет. Жұмыла көтерген жүк жеңілдейді, жұдырықтай жұмылып, осы індетті бірге жеңе білейік. Еңбектеріңізге береке тілеймін. Осы қазіргі таңда шыны керек үлкен қызмет жасап жатырсыздар, үлкен еңбек жасап жатырсыздар, ел үшін аянбай жасап жатқан еңбектеріңізге Алла саныз сауаптан жазсын. Рахмет, тілек қабыл. Біз әлде тағы да шақырған тұңсын эфирлеріңіз болса, біз келуге дайынбыз. Көп рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақытта осымен өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар, ауырмаңыздар, індетті бірге жеңе білейік. Келесі эфирде дидарласқанша.